Адам өмірінен қымбат ешқандай зат жоқ қой, бірақ сонда да осы аппараттардың арқасында біраз адамдар өз отбасына оралып, осы аппараттың арқасымен аман есен емделіп шыққан адамдар болды. Сол үшін сіздерге өте көп көп рахмет осылай көмек көрсетіп жатқандарыңызға. Жасалып жатырған жұмыстардың бәрі, атқарылып жатырған мынау пандемияның күндерінде жасалып жатыр. Соның бәрі компания соны ескеріп отырып, қолын созып, осындай көмекке келгенін және компанияның атынан сіздерге көп көп рахметімізді айтамыз. Сіздер енді осыны қиын қыста алдында жүрген адамсыңдар, передовой. Қаншама адамдардың жанын сақтап қалып жатсыңдар. Сіздер аман болыңыз.